Алматы облысында курортты аймақтардың инфрақұрылымын жақсарту жұмыстары қызу жүріп жатыр. Көлсай көлдері ұлттық табиғи саябағына өткен жылы тақтайдай тегіс тасжол төселді. Ол өз кезегінде туристер санының артуына оң әсер етті. Мәселен, осыдан 10 шақты жыл бұрын Көлсайға бір жылда 6000-дай саяхатшы атбасын бұрса, қазір күніне мыңдаған адам келіп кетіп жатыр. Толығырақ көркі көз тартатын осы көрікті мекенге жасалған ақпараттық турдан оралған тілшіміз Ардағай Барулы баяндайды. Отандық және шетелдік туристерді негізінен Алатаудың маржанын айналған Көлсай көлдерінің тұмса табиғаты қызықтырады. Мұнда үш көл бар. Олар теңіз деңгейінен 1818, 2252 және 2850 метр биіктікте орналасқан. Жылына 5 ақпараттық тур өткізілеміз. Өздеріңізге белгілі көктемде KITF халықаралық көрмесі аясында Шарын мемлекеттік ұлттық табиғи паркіне өткізді. Осы 25 мен 27 аралығында Көлсай көлдеріне, енді болашақта өзіміздің қазір брендке айналған Сиверс алмасы, Жоңғар Алатауының сондай Мөлдір көлі, Жасыл көлге, Іле Алатауы сияқты 5 ұлттық табиғи парктерге арнайы ақпараттық турлар өткізіледі. Әрине, мынау ішкі туризмді дамыту жөнінде қазір үлкен мәселелерді көтеріп жатыр. Сондықтан біз мына жақында жаңағы қазақ туризммен келісімшартқа отырғалы жатырмыз. Енді болашақта ұлттық парктің жаңағы жұмысын жақсарту үшін біз мынау бас жоспарды қайта қараудамыз. Бас жоспар қайта қаралып мақұлданса, мұндағы туристік бағыттардың саны артады. Әзірге Көлсай көлдерінде 2 соқпақ, 4 маршрут бар. Табиғи паркке 2017 жылы 35 мың, өткен жылы 41 мың демалушы келді. Биыл бұл көрсеткіштің 1,5 есеге артқаны байқалады. Бұған нұрлы жол бағдарламасы бойынша Көлсайға дейін жаңа автожол төселуі оң ықпал етті. Маған Көлсайдың табиғаты мен қазақтың ұлттық тағамдары қатты ұнады. Таудың басында мынандай сұлу көлдер болады деп ойламаппын. Бұл өз көзімен көрген әлемдегі ең әдемі курортты аймақтардың бірі. 2007 жылы құрылған Көлсай көлдері ұлттық табиғи паркінің жалпы аумағы 161 мың гектар. Бұл мемлекеттік мекеме 130-дан астам адамды тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Жетісудың жауһарына айналған осы қасиетті де киелі мекеннің инфрақұрылымы даму арқылы оның етегінде тұратын халықтың жағдайы да жылдан жылға жақсарып келеді. Қазір Сата ауылындағы 100 шақты отбасы үйлерінде турист қабылдауда. Болашақта мұнда заманға сай қонақ үйлер мен демалыс орындары бой көтеретін болады. Ардағай Барлы, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.